кешкі сағат 8-лер шамасында 101 кезекші бөліміне Шымкенттегі Теріскей шағын ауданынан суыт хабар түседі. Осындағы жанармай құю бекеттерінің бірінің маңындағы құрғақ шөп жанып жатыр. Оқиға орнына 2 арнайы техника мен 12 өрт сөндіруші шұғылаттанады. Құтқарушылар жедел қимылдап қызыл жалынның жанармай құйылған бөшкелерге өтіп кетуіне жол берген жоқ. Жанып жатқан қураған шөпті тез арада сөндіріп тастады. Абырой болғанда бұл оқиға осылайша сәтті аяқталды. Ірі жол апаты түнгі сағат 1-лер шамасында Шымкенттегі Өтегенов және шағын айналма көшелерінің қиылысына тіркелді. Назарбаев зияткерлік мектебінің жанында Toyota Camry және Opel Vectra көліктері соғысып қалған. Opel көлігі соққыдан кейін жолдың ортасындағы темір қоршауды бұзып өтіп, бір аунап қайтадан тұрып қалады. Куәгерлердің айтуынша, дәл осы неміс көлігінің жүргізушісі бағдаршамның тыйым салынған белгісінен өтіп кетті. Сол маңдағы адамдардың айтуынша, Opel көлігі қайтпас жақтан қатты жылдамдықпен келе жатқан, сөйтіп бағдаршамның қызыл тұсынан өтпек болыпты. Анық болғаны, Opel Vectra көлігінің ішінде жүргізушіден бөлек тағы 2 жолаушы болған. Бір аунап тұрған көліктің жүргізушісі 2 жолдасын тастап оқиға орнынан қашып кетті. Жарақат алғандарды жедел жәрдем дәрігерлері ауруханаға алып кеткен. Қазір полиция қызметкерлері оқиғаның қалай болғанын анықтап жатыр.